ертең мынандай жағдай болады. Ең мына жаңағы өмірі қысқа болған қаланың аты десе, ол Нұрсұлтан дейтін болады. Ең мына қазақ халқында ең болған осында ел басшысы, қазақ халқының рухани ең томы азғындыққа байлан кім дейтін болса, ол Нұрсұлтан дейтін болады да міне. Осындай заман келе жатыр да. Біздің сол заман енді ол неге? Сол Нұрсұлтанның атымен байланысты ғой қазір ел басшылары. Ана парламентте отырған. Болдыртпауға болады ғой. Болады ғой. Парламентте отырған кешегі ғылым мектебінде бәрін басқан философтар, осылардың бәрі ол осы таңба түсет сол таңба мінекей. Сол ертең әлем сендерді мазақ қылатын болады. Қазір ақын жазушы ертең халық сенің кітаптарыңды лақтыратын болады да. Кәдімгі халық кәдімгідей соға лақтыратын болады. Мейлі қандай сендер сөз айта бер, өйткені сендер кезінде халықты осындай апатқа байлап бергенсіңдер деген ұғым. Бірақ осыны болдырмауға болады ғой. Оны болдырмай болады ол бірақ. Бұл қалады. Бірақ осыны жеңілдетуге болады да міне. Қанша дегенмен көп нәрсені өшіруге болады. Біздің заманымызбен бізбен бірге кетіруге болады бұл көп бәлекеттерді. Осы үшін не істеу керек? Мына Тоқаев жаман адам емес, бірақ айтып отқанда ол ана Назарбаевтың ана 100 қадамына, 100 адамына, жасанды санаға осыған байланып қалды да, соны әрғай жалғастырам деп, онан сайын қалты батпаққа батырып жатыр. Мейлі қанша ақша тарата бер. Мейлі қанша ол сенің қазіргі мынау жатқан ата дәстүр, ата жолын, мына біздің руханиымызға сан бір заңға татымайды да, бірақ заңменен көп нәрсенің бетін қайтаруға болады. Егер де халық біздің әйелдеріміздің бәрін етегін жауып, жаман жоқ рұқсат беретін болса, ешкімді кейіндеп мәжбүрлеудің қажеті жоқ. Тек қана қандай жағдайда болсын, қазақтың дәстүрімен киініп жүрген салтымызда рұқсат деген заң шығатын болса, мектепте болсын қыздар мойнататын болса, біздің осы ауруымыздың өзі 50%-ға азаяды. Мінекей мынандай қыспақтардың бәрі өзінен өзі жоғалады. Бірақ адамдар өздері соған кимейді ғой. Негізі жоқ, кимеуі дұрыс. Адамдар кимеу керек, ол заңдылық. Ешкімді оны зорлаудың қажеті жоқ. Бірақ рұқсат беру керек. Рұқсат берген кезде қаншама мұғалімдер бар, қаншама ізденіп жүргендер бар. Осылар өзінің жандары қысылып, бұдан шығатын жер осы киім мен орамал арқылы соны киіне алмай жүр. Біз соларды да құтқаруымыз керек. Ана отырған жалаңаштар, ол бәрі сен енді көшеде тыйым салғанмен де ол үйіне барып шешініп кетеді жалаңаш жүреді. Ана отырған жалаңаш балтырын ашып жалаңаш жүрген еркектер, шорты киіп жүргендер, олар мәңгіт, оларда ешқандай ғылым жоғалып кеткен ғой. Ол бәрі болады да ана суға түседі, бәрі жалаңаш жүреді. Олар құдай тозақсын азапты жараттыңдың ғой. Қазір олар енді не істеу керек? Солар енді анау тұрған киінгендердің лас иістері шығады, оның әулетіндегі жүктері тарай бастады, сол лас иістері жүктерді соларға ауыстыру үшін керек та. Анау тазарады, аналар онан сайын жүктеледі. Осындай ол карма дейді, ол тұрған қазақтың өйткені біз өзіміздің ұлтымызда тұрған жамандықты біз ешқайда аудара алмаймыз. Біз өзімізге өзіміз қорытуымыз керек. Сондықтан соған лайықтар ғана алу керек. Ал лайық еместерін біз құтқаруға осындай жол ашу керек. Міне, заң не үшін керек? Осынсы. Сондай жағдайда сол лайық еместердің ішінен, сол ел билеушілердің ішінен, осыны ақын жазушылардың ішінен небір даналықтар ашылады. Мына қасиеттер ашыла бастайды. Біздің қазақ халқы мына ғылымда әлемге біз танымал бола бастаймыз. Біз физикадан, химиядан, мынау ракета жасаудан мейлі қандай болсын, сонан үлкен жаңалықтар ашып, Нобель сыйлығын алатын ғалымдар пайда болады. Бізде осы тамақтың әлемдегі ең құнды тамақ қазақ халқында болады да, біз өзімізде ол арзан шетке шыққанда біз оны сый қымбатқа сататын боламыз. Бидайымызды бәрін, өйткені біздің жеріміз, біздің сүйегіміздің бәрі құнары болады. Қазақтың сөзімен, үніменен олар демалатын болады мінекей. Құрықтанатын болады. Бәрі сөзден пайда болады. Сөзден құрықтанады ғой. Біз осыған жету үшін қазір осы білмеймін қалай оны ел билеушілердің арасынан, мынау үлкендердің арасынан ақыл оған кіре ме, әлде бір ертегі болып қала ма? Бірақ ертегі болып қалғанмен де ертең 17-18 күн ішінде үлкен хикмет қазақ жерінде басталады. Ел билік ауысады. Бірақ ел билікті ауысса халықты бірлікке шақыру керек. Бұған біз жаңағы әбіләзік билік ауыстырып кетеді, біздің оның бәрі жалған. Құдай ауыстырады. Абылай хан атаның басы көтерілгеннен кейін міндетті түрде ел мүлік ауысады, көбісіне сынақ түседі. Олар жаңағыдай басымен қайғы болады. Жынды мазақтағандар сол жынның кім екенін түсінетін болады. Жаңағыдай жерге алып ұрып, талайын лақтырып жіберіп, талайын опат қылады мінекей. Тіптен ол қаңғыдай күштер кезінде батырлар ғой. Сен машинаңды да зуылдап кетіп аударып тастай салады да оны. Оп-оңай аударып тастай салады. Лақтырып жібере салады. Біз кезінде автобусты үкішаның автобус лақтырып жіберген көргенбіз. Кезінде сол екі бір кемпір мен шалдың
өзі төр екен, соның қайтып тұрып кеткенін көрді. Келіп, мына Үкешатаның басына келген кезде бір кемпір айқайлап тұрды, «Әй, сендер былай тұрыңдар, аралғы қаралар, қаралар» деп айқайлап берген, «Шал нетіп бәдір» дейді оның суға. Сосын тұрған басындағы, тұрған, «Сіз енді бізді қара, төре деп бөлмей айтсаңыз деп болады, біз үлкен сіздер жол береміз» депті де, ренжіпті енді қалып. Сөйтсе, су болды, мен Үкешатаның су бермей қойып. Бұл қорықпаған құдық деп қарғап кетті бұл жерде тағы кемпір. Сонда олар бір москвич мен келген екен, кетіп қалды да, бұлар су алып, келе жатсақ дейді, алдымызда дейді, жолда бұзылып тұрған бір кран тұрған дейді. Сол кранға келіп, ана машин соғыпты да, шопыр аман дейді алдында тұрған, артындағы отырған кемпірмен шал өліп кетіп дейді. Артында тұрған. Сосын сұрағым ғой шопырдан, сен неге бұған соқтың, бұл мына жағында тұр ғой десе, мен алдымнан дәу өгізі шықты, сол өгізден қашам деп барып, ана машинаға барып соқтым деп айтады дейді. Міне. Міне осындай жағдай. Осындайлар қазір енді қазір жол болатын апаттардың бәрін, оның бәрін себебі бар ғой. Осындай жағдай қазір қазықтың алдында көп болады. Осының бәрін тоқтатуға болады ғой. Міне бәрі қазір біз сол ажалды өзіміз сұрап алып жатырмыз мінекей. Сол ажалды сұрап алуға анау парламентте отырған депутаттарымыз, мектеп директорлар солар мәжбүрлеп отыр да. Жүрген жерде тыйым салып, сендер жалаңаш жүрсеңдер адамсыңдар, киім кисеңдер сендер надансыңдар деген ұғымды қалыптастырып жатыр. Бәрі себебі жаңағы біздердің жаңағы қазақшылықтан кеткеніміз. Қазақшылықтан әрине. Жаңағы национальный идентичность дейді ғой, соны жоғалтқанбыз біз. Ар деген бастан басталады. Баста сауат болмай, адамда ар болмайды. Қазір адамдардың миы ісіне бастады. Ми сыймай жатыр басына. Яғни басқа қара иіс келгеннен кейін ол қара даққа айналады да, ол ісе береді ми деген. Басты біз енді жылы киініп тазарып тұруымыз керек қой. Сол тазармағаннан кейін қара қуаттар, ақпараттар келіп жатыр. Сосын бәрі керемет бір талант болып шыға келеді да. Кәдімгі дүниелік іспен талант, біреу әнші, біреу басқа, біреу сондай талант болып шыға келеді да, бірақ бастар ісініп сыймай жатыр бастарымен. Бастар ісініп жатыр бір жан. Екінші жағынан мынау қазір бастардың мынау ет пен теріні, басты шаштың өзін 90 күн сайын алу керек мына тығырлап. Тықырлап алатын болса, қазір тықырлап алады ғой, біз бас киім күн. 90 күннің ішінде ет майды, ана май қабат қалыптасады. Қазір кәзі істейді, мына басын тықырлап алып тастайды, жалаң бас жүреді. Сөйтіп ет пен мына теріменен сүйекке жабысып алады терісі қазір. Сөйтіп жатыр да, бастарының төбесінен көздер ашылады, ит көзді дейді. Қана жалаң бас жүретіндер төбесінде басын тықырлап алып тастағанда төрт көзділер болады. Төрт көз иттер бар ғой. Мына сондай ит мінезді итке айналып жатыр. Аларға енді сөз айту мүмкін емес, ол білімменен үріп шыға келеді. Қазір жастарымызда біз діншілеріміздің бәрі білімен үретін болды. Абай атамыздың айтқан сол, ит жоқта шошқа үреді деген. Яғни сасық шошқа айналып алады да, сосын білімен үреді. Білімді инструкция ұстап алады да қолда. Енді иттің үргенінде білім тұр ғой. Иттің үргенінде білім. Ит не үреді? Ит білімен үреді. Ол біліп үреді да, білмесе үрмейді. Ол ана қанау қи жатыр, анау келер, ол алыстан соны біліп, жаңағы сезім мінекей. Ол да білім ғой, ит білім үреді. Қазір осы біздің жалаңбас жүргендер сол біліммен үретін болды. Қорытынды сөз? Қорытынды енді бүгінгі таңғы ойнасақта біраз жерге шаптық деген екен, біреудің жаңағы жас жігіт Насыбай шалдың Насыбай шақшасын тартып атымен қуып еді, сол заман келді. Біз аруақты осы мазақ қылып әбден болдық әуленбелерді. Ол енді қазір жердің бетіне шығып жатыр, әркімнің өзінің әруақтары көтеріліп жатыр. Енді Алла тағала бұрынғы уақыттарда бізге тек Құран арқылы, бізге осы ата дәстүр арқылы әруақтар көтеруге рұқсат беретін болса, енді Алланың нұры түсіп әруақтар өзінен өзі көтеріліп жатыр. Ол көтерілуге мінекей дәлел табиғаттың жағдайы. Сол әруақтар қазір көтеріліп жатыр, сол Құранды іздеп жатыр. Жаңағыдай өзінің Құран алмайтын сасық иісті қалай болса жүрген ұрпақтардың өздері жандарын қиып жатыр. Өйткені оның өзінің орнына тозаққа өзін тозақ бостырып болмайды ғой, ауыстырып алады. Сондықтан мұндай жағдайда қазақ енді әйелдеріміздің ісі қазір жанының қайда екенін әйелдер аласұрып жатыр. Бақытсыз сезініп жатыр. Сонымен бірге әйелдердің ішінде қазір неше түрлі зинақор, ойнас, неше түрлі ол басталды. Себебі олар мына адам өзін бақытсыз сезінген болып жатыр, бақытсыз сезінген кезде соның ғана ләззат іздейді. Ләззат нені дейді?
тамақтан іздейді. Қай жерде той бар, қай жерде тәтті тамақ бар, қай жерде сол кім танау. Үнемі мына тамақ ішіп отыру керек. Үнемі тамақ ішіп өтсе, өзің ана бақытсыздығын соятын. Шылым шеккен сияқты ғой. Шылым шеккендерде сол мына, ол да бақытсыздықтың түрін, ана бір ой, бірден ойым келе бастаса, дереу шылымдай, шаршаса дереу шылымдай, ол сондай жағдай. Бұл да бұл бақытсыздық. Сол сияқты енді әйелдердің арасындағы ол бақытсыздық, өзің бақытсыз сезінген әйелдердің бәрі зинамен айналысып кетеді да мінекей. Ол қалған қанғы қатыгездік пайда болады. Баласын тастап кетеді, тек төсек үшін ол бәрін сатуға дайын тұрады мінекей. Осындай жағдай қазақ. Бостан енді бұлан олар өздері ешқашан құтыла алмайды. Бұдан мына елуліктер қазір құтыла алмайды. Бұдан біздің қазіргі керемет деген анау отырған ақсақалдардың үлкендерін бұдан құтыла алмайды. Өйткені олардың жастары келді, әділ іштерін жинап алды. Бұдан құтқаратын қазақ халқында 10 мың таңбасы бар, номадтық белгісі бар азаматтар, азаматшалар бар мінекей. Әлде де сол ғылымдар біз топтасуымыз керек. Біз бір жерге осы бір ниеттес болып, біз әулиенбилердің басын көтеріп, қалайда көбірек мына жағалы бабалардың қуаттарының артуына ықпал жасау керек. Сол қуаттарының артуымен біздің еліміздегі көпсі мынау қазіргі екі арада тұрған мынау әбден өмірден жалыққандарға рухани ояну деген сөз оята бастайды. Неге? Қуат келе бастайды. Сондықтан біз мінекей қазақтың дәстүрін көшеде киінуіміз керек. Қазақтың мінекей тамағын үйде ішуіміз керек. Үйімізде киімімізге дейін, киізімізге дейін, мына кілемімізге дейін қазақтың дәстүрімен болу керек. Біз қазақтың дәстүрін мінекей елбілік қаласын, қаламасын, қаласын осыны біз дәріптеп, осы арқылы біз соғысымыз. Біз өзімізді өзіміз осылай түзейтін болсақ, халқымызды түзеуге де септігіміз тиеді. Бұл үлкен бір жағынан мынау осындай жүрегінде ғылым дәні барларға Алланың берген нығметі. Сол нығметтен халайық осы арамызда жүрген текті асылдың сынықтары болса, сол нығметімізден айырып қалмайық, Алла жолында соғысайық, Құдайдан қайтар деп, бұл менікі кімге беріп жатыр Алла Тағала қуатыңды сенен арқылы кімді түзеп жатыр, ол Құдайдың ісі, біз Құдайдан қайтар деген бұрынғы қазақ халқына қайта оралайық. Ауылға айтайық ағайындар. Thank you.